Жарылған бензовоздан зардап шеккен 15 отбасыға Гелиус қала ортасынан уақытша пәтер жалдап берді. Ал қалған 14 және туыстарын жағаласа, 11 пәтер иесі жазған арыздарын қайта алып, ешқандай талап тілектерін жоғын айтқан. Яғни олар зақымдалған пәтерлерін өз қаржыларына қалпына келтіретін болады. Сондай-ақ жапа шеккен тұрғындардың өтініші бойынша тәуелсіз сарапшылар шығын көлемін жазып шыққан, бірақ нәтиже 2 күннен соң ғана анықталады дейді. Есть очень сильно сгоревшие квартиры, есть частично сгоревшие квартиры. Зардап шеккен 29 пәтердің біразы қатты өртенсе, кейбірін жалын шарпыған. Әр бөлмені жеке қарап, үйелерінің арыз талаптары бойынша бағалап жатырмыз. Ешкім еш нәрсе назардан тыс қалмайды. Десе де мұндағы тұрғындардың көбісі өтемақы көлемін аз есептедік деп отыр. Себебі қарбалас кезінде баспанада ненің бар жоғын естен шығып, тізімге ілікпей қалған. Мәселен, 142-ші пәтердің иесі Иринаның Германияға барамын деп дайындаған жол билетімен қомақты қаржысы күлге айналса, үстіндегі киімінен басқа кері қалмапты. Бұл шығынды тізім келмеген өзі кінәлі. Про одежду я вообще даже не подумала даже записывать одежду, потому что киімдерім жайлы мүлдем ұмытып кетіппін. Үстімдегі мына көйлектен басқаның барлығы жанып кетті. Бағалы деп қара күзеннен тігілген тоным мен күздік қыстық етіктерімді айтар едім. Төрт мезгілге арналған киімнің көлемі де қаражаты да үлкен. Не істерімді білмеймін. Жұртшылық жоғын жоқтап, бүлінген мүлкін есептеп жатқанда, құрылысшылар тұрғын үйдің сыртын қалпына келтіру жұмысын бастады. Мердігер компания тәулік бойы 3 бригадамен жұмыс жасап, бір ай ішінде күлге айналған баспананы қалпына келтіреміз деп отыр. Ал қаза тапқан жүк көлігінің жүргізушісі Александр Гарюновтың отбасына өтемақыны сақтандыру компаниясы төлейді. Гелиус мекемесінің өкілінің сөзінше, компания марқұмының денсаулығы мен өмірінің қауіпсіздігін арнайы сақтандырған екен. Қазіргі таңда Гелиус басшылары Гарюновтар отбасының банк алдындағы 250 мың теңге несиесін толықтай өтеген. Сондай-ақ қала басшысы Ахметжан Есімов тергеу нәтижесінде көліктен ақау кеткені дәлелденсе, Александр Гарюновты батыр ретінде марапатқа ұсынатынын айтты. Естеріңізге сала кетсек, 27 маусым күні Алматының қақ ортасында жанар жағармай тасымалдайтын жүк көлігі апатқа ұшырап, жүргізуші қаза тапқан болатын. Апат салдарынан 40 пәтер отқа оранған еді. Арай Айбалифараби Гусинцов, Алматы телеарнасы.